Қазақстан мен Түркия кеңейтілген стратегиялық серіктестікті одан әрі нығайтады. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Режеп Тайып Ердоған телефон арқылы сөйлесіп, сауда-экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық салалардағы екіжақты ынтымақтастықты тереңдету жайын талқылады. Сондай-ақ, халықаралық және өңірлік күн тәртібіндегі өзекті мәселелер қаралды. Екі елдің басшылары биыл қараша айында Астанада өтетін Түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммитіне дайындық барысы туралы пікір алмасты. Қасым-Жомарт Тоқаевтың айтуынша, бұл жиын Түркі елдері арасындағы қарым-қатынасты дамыту үшін маңызды қадам болмақ.